Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер. Сіз Солвадан микрозайм алдыңыз, иә. Микрозайм алғаннан кейін, сіз оны басқа карточкаға аударғыңыз келеді, өзіңіздің пайдаланып жүрген карточкаңызға. Так, я ол үшін мына жерде виртуальный карта деген бар. Соның үстіне басамыз. Так, сосын біз полный реквизиты карты дегенге кіреміз, я алғаш рет, потому что сол өзің атына жібере алмайды, ол как андай посредникпен жібереді, я прямо өзі жібере алмайды, сондықтан полный реквизит карты дейміз. Так, содан кейін біз сізге телефон номеріңізге сообщение келеді, соны жазасыздар, конферін таңдайсыздар, ой, басасыздар. Я басқаннан кейін болды, мынаны жазып аласыздар, скриншот түсіріп аласыздар. Мен скриншот түсіріп алдым, я потому что керек болады, бұл карточканың алдыңғы қайға дейін жарамдылығы деген сияқты болды. Артқа барамыз. Кешіріңіздер, перевернуть деген бар, артыңа 3 цифрында жазып алыңыздар, айтпақшы. Болды, енді артқа барамыз. Ары қарай бізге артқа барғаннан кейін перевести деңгей деген бар, соны басамыз. Я Солваның данные керегі сол жерден на карту дейді, продолжить басамыз. Так, Қазақстанның кейс келген карточкасын жазу болады. Біз бана айттым, о скриншот немесе жазып алу керек деп. Я Солваның данные жазасы алдыңғы виртуальный карточканың цифрасын алдыңғы қай ай жылға дейін жарамды. Артыңғы цифрасын үшеу, бана үш цифраны жазып алу керек дедім ғой. Мына жерге уже на карту дегенде өз так, данные жазғаннан кейін, я карточканың өзіңіздің алдыңғы цифрасын жазғаннан кейін біз мына жерге суммасын жазамыз, я қанша жіберу керек екен. Әр сумаңыздың 1%-ін ұстайды, минимум 250 теңге комиссия. Бәрін тексересіздер, отправить басамыз. Так, болды, телефон номеріңізге сообщение келеді тағы, жазасыздар, одан кейін отправить басамыз. Мысалы, мен 1000 теңге жібердім, міне. Мынандай чек сияқты, оның 250 теңге, оның 1000 теңгесін жібергенімен 250 теңге комиссия. Вернуться басуға болады, шығып кетуге болады. Так, болды, осындай еще сообщение келеді, жіберілді деген сияқты, доступны сумма деген сияқты. Так, мына жерде бізде лайк бар, соны басып қойсаңыздар жақсы болушы еді, подписаться деген бар, басып қоясыздар, мүмкін өтініш.